Сын жылдырамын деп тұра алмай қалды. Дәрігерлердің кесірінен мүгедек болып қала жаздаған Петропавлдық Наталья Тимонина Астанада емделуге квота талап етіп отыр. Осыдан шай бұрын төртісін бірден жылдырған ол ертеңіне төсектен тұра алмай қалған. Алғашында оны бел ауруынан емдеген дәрігерлер келіншектің қан құрамының бұзылғанын кейін анықтапты. 41 жастағы Наталья Тимонина өздігінен жүріп тұра алмайды. Денесіндегі жаралары іріңдеп, буындарға тарай бастапты. Ауырғанды басатын екпелердің арқасында ғана тірі отырмын дейді ол. Айтуынша, бәріне тісін жұлған дәрігер кінәлі. Я считаю, что зубного врача. Менің мұндай халге түскеніме сол тіс дәрігері кінәлі. Бәрі де тіс жұлдырғаннан кейін басталды. Оған дейін аттай шауып жүредім. Өзге дертім де болған емес. Денемде де бір жара жоқ, тап-таза болатын. Келіншек биылғы 42 айында қаладағы стоматологиялық клиникалардың бірінде төрт тісін бірден жұлдырған екен. Оның үшеуі азу тістер. Ертегіне арқасы ауыра бастаған. Әйелді остеохондроздан емдеген дәрігерлер үш ай бойы нақты диагноз қоя алмапты. Ақыры ешқандай шипа болмаған соң әйелдің қанын тексерген мамандар сепсиске ұшырағанын анықтаған. Яғни қанға инфекция түсіп, қан құрамы бұзылған. Вероятность того, что будет она инвалидом. Әйелдің мүгедек болып қалу қалмауын мен дөп басып айта алмаймын. Оны емдеу барысында көреміз. Қазір нақты диагноз қойылды. Барлық емшипаны алып жатыр. Ал бұл дерттен өліп қалады екен деген бос әңгіме. Ал тіс жұлған емхана осынау жайтқа қатысты пікір білдіруден бас тартты. Жапа шектім деген тарап болса, кінәлілерді іздеп бас қатырмаймыз. Бастысы дертке шипа табылса болғаны деп отыр. Нужен высокий класс. Бұл дерттен жазылу үшін келіншегіме жоғары санатты дәрігерлермен өте жоғары деңгейдегі медициналық қызмет керек. Астаналық дәрігерлермен хабарластым. Олар көмек қолын созуға дайын. Елордадағы президент істер жөніндегі басқарманың клиникасына шақырып отыр бізді. Ал жергілікті дәрігерлердің айтуынша, әйелдің беті бері қарай бастаған, яғни алып жатқан емі дұрыс деген сөз. Осыны алға тартқан ақ халаттылар елордалық мамандардың көмегіне жүгінуге әзірге негіз жоқ депті. Гүлмира Тасболатқызы, Андрей Масан, КТК, солтүстік Қазақстан облысынан.